Жабайы алма. Сайын Мұратбеков. Боран. Нәзира әпкемнің станцияға астық тартып кеткеніне бір аптадан асты. Күзде күн жылы, Жерқарада астық тартқандар өгіз арбамен станциядан 4 күнде оралатын, ал қазір қыс кезінде өгіз шанамен 6-7 күн жүріп әзер оралады. Кешеден бері боран соғып тұр. Біздің жақтың бораны белгілі ғой, бір соқса 4 күнсіз, яки апта бойы басылмайды. Қора іргесіне кеп, жер тырмалаған аш қасқырдай ұлып тұрып алады. Мұндай күндері үйдің іші қоңырқай күңгірт тартып кететін. Көңілсіз ақ. Қай мезгіл болғанын айырудан қыламыз. Терезеден жарық түскенде таңның атқанын, қараңғылық түскенде батқанын білеміз. Екі терезенің бірін, жел жақ беттегісін әжем ескі көрпемен қымтап бітеп тастаған. Ал қалған жалғыз қабат терезенің әйнегіне қалыңдығы бір елі қырау тұрады. Кішкентай балалар көзді ала бере тырналап, соның қарын жейді. Онан соң жақ жүндері үрпейісіп, дірдектеп, күрк-күрк жөтеледі. Бір жақсысы сабан көп. Ертеден кешке дейін пеш алдына қыздырына отырып от жаққаннан болу керек. Абырой болғанда балалардың ешқайсысы ауырмайды. От жаға отырып, сабан арасынан шала бастырылған масақтарды тереміз. Әжеміз ұзақты күнге жүн түтіп, әскерге жіберілетін қолғаптық шұлықтық шып ереді. Сырттан естілген әрбір тықырға елегізіп, әлгі сорлы қай жерде жүр екен, дейді жолда жүрген Нәзира әпкемнің жайын ойлап. Тірі ме екен, әлде Алла. Әжемнің бұл қайғысы біздің санамызға онша кіре қоймайды. Өйткені далада жүрген, әсіресе станцияға астық тарта кеткен адам біздіңше дінаман жүруі тиіс сияқты. Ол үшін қайғыру бекершілік. Біз үшін үйдегі көз алдымыздағы жағдай ғана көңілге қонады. Мысалы, Нәзира әпкем кетерінде бізге азық етуге бір аптаға жетерлік етіп бидай қалдырып кеткен. Содан күнде ертеңгілік әрқайсымызға 2 қос уыс, менің қос уысыммен мөлшерінде бидай өлшеп аламыз да соны қуырып қол диірменге тартып бір күнге азық етеміз. Әрине, қарнымыз шала құрсақ қана тояды. Бірақ соған үйренісіп қалғанбыз, қанағат қыламыз. Бір күнге әлгі мөлшерден көп қуыруға әсте болмайды. Өйткені артық қуырылған бидай болса жеп қоюымыз мүмкін. Сөйтіп бір аптаға бөлінген азығымызды тез бітіріп алсақ, Нәзира әпкем қайтып оралғанша ашығып қалуымыз мүмкін. Сондықтан Нәзира әпкем кетерінде маған таптап тапсырып кеткен. Мына кішкентайлар жыласа, әжем шыдай алмай жегісіп қою мүмкін. Сенің ақылың бар ғой, Қанатай, бидайды үнемдеп, күнделікті жейтіндей етіп қана қуыратын болыңдар. Азықтарыңды тез тауысып алып, ашығып қап жүрмеңдер, деген. Әпкемнің сол тапсырмасын мүлдіксіз орындауға тырысам. Қырсық болғанда 2-3 күннен бері әжем ауырып қалды. Осыдан 10 шақты күн бұрын станцияға жөнелтілетін астықты тазаласамыз деп, ауылдың кемпірлері тас қоймада ертеден кешке дейін бидай ұшыруға көмектескен. Әжем сол кемпірлердің ең ортасында айрықша пысықсынып кетіп еді. Сонда суық тисе керек. Кеше ыңқылдай жүрсе де бидайды өзі қуырып беріп еді. Бүгін ертеден бері басын көтере алмай жатыр. Денесі лапылдап жанып, ыстығы көтеріліп, қатты ыңқылдайды. Ертеңгісін мен қайнатып берген ақ су шайды да іше алмады. Бәлкім кішкене оранып жатып терлесем, тұрып кетермін, деп тарс бүркеніп үйдегі қалың көрпелерді сыртынан қымтап жапқызған. Терлеп жатыр. Түс боп қалды, бірақ әзірге әжем тұра алатын емес. Кішкене балалар не істерлерін білмей, біресе пештің алдына үймелей отырып от жағып, масақ теріп, біресе терезенің алдына барып әйнекке тұрған қалың қырауды тырмалап, сыртқа сығалап, сең соққандай күйде. Әжем өліп қалмай ма? Дейді Жанар көзі жасаурап. Қой, жаман сөз айтпа, деп Болат оған жекіп тастайды. Шынында да, әжем өліп қалмай ма деген ой келгенде, менің де зәре-құтым ұшады. Бірде Нұрсұлудың шешесіне, оның жылым мешін, сонда биыл мүшел жастамын, 70-тің 3-еуіндемін, қатер жастамын, деп айтқанын естігем. Демек, өзі қауіптенсе өліп қалуы да мүмкін ғой. Онда біз де тегіс қырылып қаламыз ғой. Бұл ойымды одан әрі өрбітуге әтім шыдамайды. Дереу басқа бірдеңелерді ойлағым келеді. Әдетте, күн ашықта мектепте сабақта болып, үзіліс кезінде балалармен алыс-жұлыс ойнап жүріп ештеңені ойлауға да, жабығып мұңаюға да мұршаң болмайды. Ал мынадай боранды күндері ертеден кешке дейін үйде қамалып отырғаннан өткен қасірет жоқ шығар.
мұндай күндері мектепте сабақ болмайды. Әнипа апай, боранды күні мектепке келмеңдер, сабақ болмайды деген алғашқы күні-ақ. Міне, 2 күн болды қамалып үйде отырғаныма. Тыстан деп ұлыған боран үні естіледі. Сыртқы есікті жұлқылап, сарт-сұрт еткізіп қағып қояды. Осындай күндері іш құсаланып, не істерімді білмей жабығып, боранға қосыла ұлып жылағым келеді. Көкемді есіме алам. Әскерге кетерінде оны шығарып салып тұрған әжем де, апам да, Нәзира әпкем де жылап еді. Тек мен ғана жыламап едім. Сөйтсем, жылаудың да не екенін білмеген екем ғой. Оның соғыстан қайтпайтынын да түсінбеппін. Енді, міне, сонда жыламағаныма өкінемін. Бәлкім мен де жылағанымда көз жасымды көріп оққа ұшпас па еді. Апамды есіме алам. Ауылда жүріп-ақ, ауырмай, сырқамай, қапыда ұры-қара біреулердің қолынан қаза тапқаны өкінішті-ақ. Әттең, қасында көкем болса ғой, сонда кім қолын көтерер еді оған? Шіркін, апам, осы күні әркімнен көрген жәбір жапамды айтып, шағынып жылағым келеді. Апа. Көзіме кептелген ыстық жасты ешкімге білдірмей ысырып тастап, енді көңілімді басқа жаққа аударғым келеді. Қайғыра бергеннен түгөнбейді, деп қоям әжемнің сөзін қайталап. Белді бекем буып, бәріне де шыдау керек. Тіршілік ету керек. Иә, тіршілік ету керек. Сабағымды оқиын онанда. Үйге берілген тапсырмаларды тағы бір қайталап шығайын. Оқу құралдарымыз жоқ болғандықтан, Әнипа апай үйге берілген тапсырмаларды тегіс класс тақтасына жазатында, біз көшіріп алатынбыз. Енді сол тапсырмалар жазылған ескі кітап, газет-журналдар қиындыларын, дәптер деген бізде атымен болмайтында, сабағымызды ескі кітап, газет-журналдардың беттерін жазатынбыз. Қолыма алып қайталай бастағаным сол еді. Пеш алдында отырған Болат пен Жанар ойындарын қоя сала, елеңдесіп құлақтарын менің күбірлеп оқыған сабағыма тоса қапты. Ыза боп кеттім. Неменеге елеңдей қалдыңдар? Отырыңдар жайларыңа, дедім ашуланып. Біз жайша әлгі нетіп, деді Болат міңгірлеп. Біз жайша, деді Жанатта оның сөзін қайталап. Біз жайша, деді Жанарда. Қалай күйіп піспессің? Өзің көңілін құлазып, не істеріңді білмей бір ауық сабағыңды алданыш етейін десең, оны да мына кішкентайлар қитығыңа тиіп оқытпайды. Үйге берілген тапсырмаларды ертеден кешке дейін бір күн емес, бірнеше күн қайта-қайта оқи берген соң, өзім ғана емес, інілерім мен қарындасымды жаттап алған еді. Құлақтарына сіңгені сонша, ойын үстінде бір-біріне 4 жердегі 4-ім қанша? Немесе зат есім дегеніміз не? Деп сұрақ қойып, оған өздері жарыса жауап беріп жатады. Олардың мұнысы маған мені мазақтағандай әсер етеді. Енді қалай? Менің әлдеқандай боп қоқиланып, өзімше инемен құдық қазғандай білімді, үлкен қиналыспен тер төгіп жүрмін дегенімді қайтейін. Мына үшеуі пештің алдында ойнап отырып-ақ қағып жаттап ала қояды. Мен үшін сабақ оқу, ал бұлар үшін жай ойын. Соған мен өлердей намыстанам, ыза болам. Қазірде үшеуі мен қай сабақты қайталар екен дегендей, маған елеңдеп қарай қалыпты. Отырыңдар жайларыңа, дедім Зеки қайталап. Үшеуі тым-тырыс пеш алдындағы сабанға отыра кетті. Мен күбірлеп сабағымды қайталауға кірістім. Шіркін, оқулықтарым болса ғой. Осындай боранды күндері бастан аяқ оқып жаттай беререм. Сонда мына кішкентайлар ілесе жаттамақ түгілі бір сөзімді ұғудан да қалар еді. Әйтпесе ғой, немене бір жаттап алғаныңды қайталай бергенде мезі ғып жібереді екен. Қанатай, күнім, деді осы кезде тарс бүркеніп жатқан әжем даусы әзер шығып. Менің жағдайым болатын емес. Мына кішкентайлардың қарнын ашырып алма, қарғам. Сенің есің бар ғой, тіршілік жаса. Мақұл әже. Дереу төсектің астындағы аладорбаны алып шықтым. Қазандағы қайнап тұрған суды шәугімге құйып алып, ішін тазарттым да Болатқа от жаққыздым. Онан соң әжемше «Біссімілді» деп қосы ұстап бидайды қызып тұрған қазанға сала бастадым. Артық та емес, кем де емес, дәл мөлшерлеп әрқайсымызға 2 қос уыс өлшеп салғам. Жарты қазандай болды.
Қызып тұрған қазанға түскен бидай сәлден кейін тамшылай бастаған ақ жауындай ақырындап сытырлай бастады. Оны араластырып тұру керектігі есіме түсіп, дереу кәкпірді іздегем. Кәне, тап алсамшы. Қазандықтың мойнында да, ыдыс аяқтар тұратын шкафта да кәкпір жоқ. Бидайлардың сытыры көбейіп барады. Сасқанымнан дәу ағаш ожауды жұлып ап, сонымен араластыруыма тура келді. Сабы добалдай жуан ожау қазандағы бидайды араластыруға мұндай қолайсыз болар ма? Жайлап араластырайын десем, бидайға батпайды да, ал күш салып қаттырақ бұлғасам, бидай қазанның ернеуінен шашыла бастайды. Бидай қуырудың мұндай қиын екенін кім білген? Қазанның ыстық табы бетімді шарпып, ожау ұстаған қолымды күйдіре жаздады. Сондықтан ожауды екі қолыма кезек-кезек алмастырып, ұстап араластырам. От жағып отырған Болат, бидайды төкпесеңші, деп безектейді. Төкпей араластырайын десем, ожауды солақай қолмен ұстау тіпті икемсіз. Қолымның күші жетпейді. Ал қазанның түбі күйіп барады. Енді бір сәт піскен болу керек, бидайдың сілекей шыбыртқан тәтті иісі бұрқырап кетті. Қазаннан көз алмай телміре қарап тұрған Жанат пен Жанарға, «Тез, тегешті әкеліңдер», деп бұйырдым. «Тегеш қайда?» деді сасып қалған Жанат. «Мен қайдан білейін, іздеп тап бол, тез бидай күйіп кетеді енді». Күні бұрын бәрін дайындап қоймағандықтан, бір-бірімізбен қақтығыса соқтығыса, қай ыдыстың қайда екенін білмей, үйдің ішін зыр жүгіре айналып жүріп, тегеш тапқанымызша, қазаннан қайнаған судан көтерілетін бу тәрізді бұрқырап, ыстық жалын шыға бастады. Жалмажан асып-сасып әлгі добалдай ожаумен қуырылған бидайды түсіргенімізше, біразы шашылып, ал соңғы жағы қап-қара боп күйіп, кішкентай қара қоңыздар құсап кетті. «Әй, Қанатай, балам, бидайың күйіп кетті ғой», деді тарс бүркеніп жатқан әжемде шыдай алмай басын көтеріп. «Ештеңе етпейді, онша көп күйген жоқ», деп қойдым. «Қазаның жарылып кетпесін, ақырындап су құйып қой». «Жарайды». Шар еткізіп қазанға су құйдым. Енді байқадым. Үйдің іші көк түтінденіп, күйік сасып кетіпті. Сәл есікті ашып алуға тура келді. «Анау күйген бидайлардың бәрін мен жеп қоям», деді Жанат сілекейін жұтынып. «Мен жеймін», деп Жанарды таласа түсті. «Тыйыш тұрыңдар, бәріміз бірге жейміз», деді Болат үлкендігін білдіріп, онан соң маған қарап. «Сөйтеміз ғой, Қанат», деген. Қуырылған бидайдың үстіңгі жағындағы қап-қара қоңыз боп кеткен бір тостағандай бидайды қайтерімізді білмей тұрғам. Кішкене балалардың мына сөздерінен кейін тегеш ішіне тегіс араластырып жібердім. «Иә, бәріміз де бірге жейміз», дедім. Осы сәт әжем басын қайта көтеріп, «Әй, балам, бидайыңды күйдіріп алдың-ау, деді ыңқылдай сөйлеп. «Аздап қана күйді». «Әже, біз ол күйгендерінде жеп қоямыз», деді Жанат айқайлай сөйлеп. «Жемеңдер, іштеріңді ауыртады», деді әжем дауысын қатайтып. «Күйген бидайдан тазартып барып, тартыңдар диірменге». «Мақұл, әже». Енді тегештегі ыстық бидайды үстел үстіне төгіп, төртеуміз төрт жағынан отыра қалдық та, әлгіндегі өзім араластырған қара қоңыз күйіктерді бір-бірлеп бөліп теруге кірістік. Сілекейіміз шұбыра отырып, аузымызға бірден салмастан барынтамызбен тазаладық. «Жанар, жеме күйген бидайды», деді бір кез Болат. «Мен жегем жоқ». «Кәне, аузыңды ашшы. Міне көр. Әне, тілің мен тістерің қап-қара көмір боп тұр ғой». «Мен жегем жоқ. Бір күйік бидайдың өзі аузыма түсіп кетті», деп ақталды Жанар. «Жемеңдер, іштерің ауырады. Қазір тартып болған соң, диірменге тартып талқан етіп сүтке шылап жейміз», деймін мен үлкендігімді білдіріп. Ал өзім іштей, осы күйік бидайды жегеннен менің ішім ауырмас еді деп тамсанып қоям. Тазартып тас диірменге тартқаннан кейінгі талқанымыздың түрі құмдауыт жердің күлгін топырағындай болды. Бір кесе ыстық суға жарты кесе сүт қосып шылағаннан кейін дәмі тіл үйіргендей тәп-тәтті боп шыға келді. Әжемді тұрғызып, үстел басына шайға отырғызғанбыз. Көзі кіртиіп шылаған талқанымыздың түріне үңіліп қарады да, «Балам-ай, қатты күйдіріп апсың-ау», деді. «Күйсе-де тәтті», деп Жанар талқанды асай түсіп, шаң жуытар емес. «Тәтті болса жеңдер онда, жұтқан жұтамас», деп қойды әжем өзі аздап сүт қатып отырып, тұз салып ақ сүт шайды ішуге кірісті. Бөйтіп шай ішкені әжемнің тәуір болайын дегені. Сәлден кейін маңдайы тершіп, құрыстары тарағандай реңі кірейін деді. Аузына
Басқа нәрсе алмастан бір шәугім ыстық сумен қалған жарты кесе сүтті терлеп тепшіп отырып тауысқанша әжемде тыңайып тәуірленіп қалған сияқты болды. Біз әжеміздің сыбағасында өзіміз жеп, ар жағымызға ел қонып қунақтап қалғанбыз. Кенет Жанат әжеме қарай жалт бұрылып, оның айғыз-айғыз тераққан жүзінен кішкентай алақанымен еркелей сипады да: «Әже, енді тәуір болдың ба? Өлмейсің бе?» деді. Әжем күліп жіберді және рахаттанып ұзақ күлді. «Өлмеймін», деді Жанардың кекіл шашынан иіскеп қойып. «Сендерді жеткізбей неге өлейін? Өлмеймін». «Ура! Әжем өлмейді!» деп қарны тойған Жанат үстел шетінде шалқасына жатқан күйде аяғын тыпырлатты. Өстіп көңіліміздің кем-кетігі жазылғандай болып, қуанышты бір шақта отырғанымызда ауыз үйге аяғын дұрыс-дұрыс қағып біреу кірді. Болат ұшып тұрып есік ашқан. Зибаш екен. Станцияға Нәзира әпкеммен бірге астық тарта кеткен. «Әже, Нәзираның өгіздері болдырып, жолда қалды, Жарбұлақтың тұсында», деді. Өзінің өне бойы сірескен қар. Сықырлап тұр. Иегі-иегіне тимей сақылдап, сөйлеуге аузы әзер келеді. Әбден тоңған. «Не дейді? Жалғыз қалды ма?» деді жан даусы шыққан әжем. «Қасында Манар бар. Біз алдыңғы екі шана ауылға хабар берейік деп осып кеттік те, олар екі шана кейіндеп қалды». «Ойбай, өлді десеңші онда, мына боранда, ойбай!» деп әжем ойбайла жөнелді. «Құдай-ау, ендігі көп көргенің сол ма еді? Неден жазып едім саған осынша сормаңда ететіндей? Қанат-ау, не қып тұрсың, ойбай, жүгірсеңші Байдалыға!» деп кеп, есім шығып сілейіп тұрған мені жұлқылады. Зибаш кетуге ыңғайланған. Үстіме ілінгенді кие сап, оған ілесе мен де сыртқа шықтым. «Сен Байдалының үйіне бар», деді Зибаш тірдектеген өгіздерін бас жібінен жетелей тұрып. «Қора жақта жүрсе, мен өзім айтам ғой». Дала әлем тапырақ болып, боран өршеленен соғып тұр. Бұл не қылған таусылмайтын қар. Бұл не деген басылмайтын боран. Сірә аспанның түбі түсіп кеткен шығар. Ұйтқыған қар лезде қойны қонышымызды кеулеп дірдіктетіп жіберді. Байдалы шалдың үйіне қарай қалың қарды кешіп сүріне қабына жүгіре жөнелдім. Оппа қарға малтығып, 2-3 рет оңқа-шоңқа құлап та алдым. Байдалы шал үйінде жоқ екен. Көлбай керең екеуі кешеден бері мал жақта жүрген көрінеді. Үйге қайтып оралғам. Әжем сол әлгіндегі Құдайға біресе алып, біресе жалбарынып, зар еңіреген күйінде байыз таба алмай жүр екен. Оған қосылып кішкене балаларды тұс-тұстан ұлардай шулап жылап тұр. Осының бәрін көріп үйде отыру мүмкін емес еді. Менен өзге бас көтерер, Нәзира әпкемді іздеп шығар ешкімнің жоғы белгілі. Өгіздері болдырып, жолда қалғанын ести отырып, біліп отырып, еш әрекетсіз қол қусырып қалай ғана отыра алам. Алдынан шығуым керек, іздеуім керек. Мен Жарбұлаққа баратынымды айтқам. «Мына боранда сені қалай жалғыз жіберем?» деп әжем онан әрмен ойбай салды. Менің дегенімнен қайтпасынды көріп, енді өзі де киіне бастады. «Өзің ауырып тұрсың, қазір суыққа шықсаң, мүлдем жатып қаласың ғой», деген менің сөзімді тыңдағанда жоқ. «Сен екеуіңнің жолыңда мен өліп неге құрбандарың болмаймын?» деп бой бермеді. Жылай жүріп өзі де киінді, мені де жылылап киіндірді. Қолымызға бір-бір таяқ алып, Нәзира әпкемді іздеуге шықтық. 2 шақырымдағы Жарбұлаққа мынадай ат құлағы көрінбейтін боранда барамыз деп жүрген әжем екеуміздікі құрдалбаса да, есіктен аттап шыға бере-ақ, қалай жүрерімізді білмей, бір-бірімізді тартқылай бастадық. Боран оң жақ шекемізден қиғаштай соғып, алға аттатар емес. Кейін қарай итеріп тастайды. Екеумізді қауқар көретін түрі жоқ. Қаңбақша үйреді. «Әже!» деп айқайлаған дауыс шыққандай болды соңымыздан. Сөйткенше болған жоқ. Салтатты бірі ентелеп қуып жетті. Бектай есепші екен. Астында Нұғман бастықтың атақты күрең төбел аты, иығына мылтық асынып, қанжығасына жем салған қоржын теңдеп апты. Жарбұлаққа бара жатқаны айтпаса да белгілі болып тұр. Сірә бар жайды Зибаштан естіп шыққан болу керек. «Кәне, қайтыңыздар, Нәзираға мен барып алып келем», деді айқайлап. «Қарағым, қарағым, өркенің өссін», деді кемсеңдеген әжем. Лездің арасында бет-аузын қар тұта бастаған еді. Демігіп әзер сөйледі. Осы сәтте Бектайға менің көңілімде елжіреп сала берді. Ағатай-ай деп, үзеңгісіне оралып ағыл-тегіл жылап жіберуге шақ қалдым. «Мен бірге барайын, мінгестіре кетші», дедім жалынып. Жолың болғыр, Бектай сөзге келген жоқ, артынан мінгестіріп алды.
Әже, адасып кетпей үйге қайт. Қайтам, жолдарың болсын. Нұғманның өзімен ауданнан келген өкілдерден өзге ешкім мінбейтін, ылғи жем жеп тоғжарау тұратын күрең төбел құтырынып тұр екен. Жануар, мына боран ойына кіріп шығар емес. Осқырынып қойып, қалың қарды қақ омыраулай жөнелді. Бектай еңкейіп аттың жалына жабысып алды да, мен оның белінен мықтап құшақтап алдым. Жолшыл ат әлгіндегі зибаштардың шаналарының боран бүркеп тастаған ізінің сілеміне түсіп тартып келеді. Қары жұқалау тұстарда желе жортып, қалың қарға түсіп кеткенде орғып ытқақтайды. Сондайда мен семзаттың тақтайдай сауырынан домалап түсіп қала жаздаймын. «Қанат, мықтап ұстан!» деп қояды Бектай. Сөйдеді де өз тебініп қалады. Күрең төбел онан әрмен ытырына жөнеледі. Жарбұлақ тарам-тарам сай жырлардың тоғысқан тұсындағы табиғаттың өзі апан құсатып ойып тастаған төңірегі биік жарқабақты терең сай. Түбінде бұрқырап қайнап шығып жататын суы мол бұлақ бар. Сай жыраларды кеулеген қалың бүркес, әредік долана ағаштары өседі. Жазда балалар долана жинауға мұнда жиі келетінбіз. Ауылдан шыға сап қара жолдың шаңын бұрқылдата жарысып ойнап кеп, ойнап қайтып жүретін жеріміз. Енді міне, қыста күрең төбелдің өзімен суыз жүріп келе жатқанымызда жеткізер емес, тіпті алыстап кеткен сияқты. Әудем жер анық көрінбейтін ақ түтекте өр мен ылдиды айырып болмайды. Қай тұста келе жатырмыз, Жарбұлаққа дейін алыс па, жақын ба, белгісіз. Кенет күрең төбел осқырынып, оңға қарай оқыс жалт берген. Мен ұшып түсуге шақ қалдым. «Ой, мынаға не көрінді?» деп Бектай атты қамшымен осып жіберді. Бірақ қанша қамшылап тебінгенмен күрең төбел осқырына үркіп алға қарай баспай қойды. Амал жоқ, жолдан шығып омбылай орағыта жүргенбіз. Тек осы кезде ғана «Өй, әнен қара!» деді Бектай шошына. Сол жағымызда анадай жерде бораннан екі құлақтарын жымырып, жер бауырлағандай боп екі қасқыр қатарласа өтіп бара жатыр екен. Сөйткенше болған жоқ. Күрең төбел солға қарай жалт берген. Енді оң жақ бүйірімізден үшінші қасқыр көрінді. Жел жақтан тағы бір-екеуінің қосарлана ұлғандары естілді. Бірақ өздерін көре алмадық. Атта біз де дірілдеп кеттік. Қалың оппадан ыршып секіріп кеп жолға қайта түскенбіз. Мұрнымызға ауыр бір күйіктің иісі келді. Күрең төбел сол күйік шыққан жаққа қарай ышқына ұмтылып кеп, кенет ішін тартып қайыра осқырынып кілт тоқтай қалған. Доғарылған бос шананың алдына кеп тоқтаппыз. «Әне отыр!» деді Бектай қуана дауыстап. «Ей, амансыңдар ма?» Бектайдың тасасынан мен алдыңғы жақты көре алмадым. Аманбыз, өздерің бізді қалай таптыңдар?» деп қуана жауап қатқан Манардың дауысын таныдым. «Ту, келгендерің қандай жақсы болды, не істерімізді білмей отыр едік». Енді мен де көрдім. Екі бос шананың ортасында әппақ қар басқан өгіздер тұрды. Өгіздердің ортасында үсті бастары әппақ қар Нәзира әпкем мен Манар екеуі қорбаңдасып, бірдеңені бықсытып жағып отыр екен. Біз қастарына кеп аттан түскенбіз. Алдарында бықсып жанып жатқан қара күйелеш бір нәрсені аударыстырып отырған Нәзира әпкем мені көріп орнынан тұрды. «Қанатай, сен бісің?» Келіп құшақтаған болды. Әбден тоңған екен. Дірдектеп өз қолы өзінің икеміне келер емес. Бектай қоржындағы жемді түсірген. 4 өгіздің 3-еуі дірдектеп түрегеп тұрды, 1-еуі жатыр екен. Кәдімгі Нәзира әпкем жегіп жүрген көк қасқа өгіз. 3 өгіздің алдына қоржынның бір сабасындағы жемді төгіп, қоржынның екінші басындағы жемді көк қасқа өгіздің алдына қойдық. «Жей ғой қасқам, жем жеші!» деп өзі дірдек қаққан Нәзира әпкем жебінен қос уыстап алып, көк қасқаның аузына тосқан. Байғыз көк қасқа сол аузына тосқан жемді жеуге шамасы зорға келді. Осы кезде әуелі сол жағымыздан, оған қосыла оң жағымыздан іле-шала қасқырлар ұлыған. Бораннан өздері көрінбейді, бірақ ұлығандары тым жақыннан естіліп тұр. Күрең төбел тіптен тыпыршып кетті. Айнала қасқыр қаптап кеткендей, біз де үрейленіп қалдық. «Бағана бұлар бізді қоршаған, өзімізде, өгіздерде зәреміз зәртүбіне кетіп, жаман қорықтық», деді Манар, сөніңкірей бастаған бықсықты қайта аударыстырып. «От жағуымызға тура келді. Енді байқадық, бықсытып жағып отырғандары станцияға астық қаптап апарған қаптар екен. Және шананың жақтау ағашының бір басын сол бықсыған қаптардың арасына тығып қойыпты.
Мына ағаштың басын тұтандырып ап қудым. Мына жерде жаңа үшеуін көрдік, деген Бектай. Сендер үшеуін ғана көрдіңдер ме? Өздері бесеу болатын. Бізді төңіректеп жүргендер ғой. Олар со кештің түсуін күтеді енді, деді Манар. Жей ғой, қасқам, жей ғой, дейді даусы дір-дір еткен Нәзира әпкем көк қасқа өгізін балаша мүсіркеп. Әлгіндегідей емес, тамағынан аздап талшық өткеннен кейін көк қасқа өгізге жан кірейін деді. Сәлден кейін жем жеп дұрыстала бастады. Қанат, мә, сен күрең төбелді мықтап ұстап тұр, деп Бектай боранның өтінде тықыршыған аттың шылбырын маған ұстатты да өзі от жағуға кірісті. Шананың жақтау ағаштарын тепкілеп жүріп сындырып, оларды бықсып жатқан қаптардың арасына салып, бораннан қалқалай ұстап үрлеп, отты кәдімгідей тұтатқан. Қу ағаш лаулап жана бастады. Кәне, екеуің жылынып алыңдар, деді онан соң дірдек қаққан Нәзира әпкем мен Манарға. Өзі тағы да тепкілеп ағаш сындыра бастаған. Дәл осы мезетте ту сыртымыздан бірдеңе оқыс су еткендей болды да, күрең төбел ышқына кісінеп жіберіп, көлденең жатқан көк қасқа өгіздің үстінен бір-ақ қарғап, шылбырын қолыма орай ұстап тұрған мені жұлып әкетті. Көк қасқа өгізден асып барып, мен оңқа-шоңқа құлағам. Күрең төбел дырылдатып сүйрей жөнелді. Қанша жер сүреткенін білмеймін. Бір кез қыл шылбыр қолымнан сыпырылып шығып кетті. Қалың қарда аспандай секіріп бара жатқан күрең төбелді көріп қалдым. Оның ышқына кісінегені, одан Нәзира әпкемнің шыңғыра айғайлаған даусы жетті құлағыма. Бектай мен Манардың қосарлана аттандағандарын және естідім. Гүрс етіп мылтық атылды. Біреу кеп жерден жұлқып көтеріп алған. Бектай екен. Жүр отқа қарай, деп дедектетіп жетелей жөнелді. Екі шананың ортасына, оттың қасына жеткенімде, еш жерің ауырған жоқ па, амансың ба, деген әпкем үрейленіп. Аманмын. Осының бәрі қасқағым сәтте болған еді. Мен тіпті қорқып та үлгере алмадым ба, білмеймін. Әйтеу сақылдап күлгенім есімде. Әлгі қасқырлар қайда? Деппін. Күрең төбелді қуып кетті, деді Манар. Жануар аман құтылып кетсе жақсы болды, деді Бектай қайғыра тұрып. Ал өгіздер әлденген шығар, жүрелік. Өгіздер шынында да әлденіп қапты. Көк қасқа өгізде орнынан сүйретіле тұрды. Шаналарды тастап, 4 өгізді ортаға алып, Нәзира әпкем мен Манар алға түсіп жетелеп, біз Бектай екеуміз соңдарынан айдап, ауыл осы тұстау деген бағытпен жүріп кеттік. Бектай мылтығын оң иығына асып, сол иығына бықсыған қаптар мен тұтанған ағаштарды орап, басына ілген ұзын таяқты салып алған. Қасқырға қарсы бірден бір амалымыз. Бір жақсысы, боран соңымыздан өгіздер де, өзіміз де итере қуғандай боп келеміз. Апырай, күрең төбел не болды екен, деп қояды Бектай. Боранның гуілі ме, әлде қасқырдың ұлығаны ма, үрейлі бір дыбыстар естіледі. Дейді. Қорқып Бектайға тығыла түсем. Түтектене соққан боран, қарауыта бастаған төңірек өгіздерді де, біздерді де жұтып қоярдай. Біз ауылға жеткенде дала қараңғы тартып, кеш түскен еді. Бектай мен Манар әрі қарай кетті де, біз әпкем екеуміз екі өгізді жетелеп үйге қарай бұрылдық. Әжем мен балалар майшамды сығырайтып қойып, бізді елегізе күтіп отыр екен. Үсті басымыз қар-қар сіресіп үйге кіріп келгенімізде әжем, жеті нан, деді. Әжем екеуміз әуелі екі жақтап жүріп, Нәзира әпкемнің үстіндегі етегіне дейін делдейіп ақ мұз боп қатып қалған сары тонын шештік. Нәзира әпкем ошақ алдында отқа қолын созып сылқ етіп отыра кетті. Қар әкел, қар, деді әжем дегбірі қашып. Мен бос шелектің бірін ала сап, есік көзінен толтырып қара алып кірдім. Онан соң әжем екеуміз екі жақтап қармен Нәзира әпкемнің аяқ қолдарын ысқылауға кірістік. Әлгі Бектай іздеп тапты ма? Деп сұраған әжем. Әпкем басын изеді. Өркенің өскір-ай, айналайын-ай, өзі неғып үйге кірмей жүр, әлде үйіне кетіп қалды ма? Нәзира әпкем тағы да басын изеді. Енді байқадым. Әпкемнің тоңғаны сонша, иегі дірілдеп сөйлеуге шамасы келмей тұр екен. Аяғым дей береді. Екі аяғының басын қармен қанша ысқыласам да, көкпеңбек боп жан кірер емес. Қанатай, деді әлден уақытта даусы жарықшақтана сөйлеген Нәзира әпкем. Сен барып, сырттағы өгіздерді ешкілердің қасына қораға кіргізіп, алдарына шөп салып келші. Жайшылықта кешкісін қораның есігін ашуға қорқатынмын.
Бұл жолы сол қорқыныш атаулыдан мүлде із қалмапты. Тастай қараңғы қораның ішіне сипаланып жүріп кіріп, дірдектеген екі өгізді жылы түкпірге қарай жетелеп, алдарына шөп салдым. Қараңғы қораның ішінде күрт-күрт күйіс қайырған ешкілер мекірене маңырап, менің дыбысымнан шошынғандай төбе жағымда қонақтап отырған тауықтар қанаттарын сабалап, ақырындап, қыт-қыттап қойды. Ертеңіне шайдан кейін өгіздерді колхоздың қорасына апарып, Көлбай кереңге тапсырдым. «Шана қайда?» деп сұраған. «Үйдің қасында, қар басып қалды. Күн ашылған соң шығарып аламыз», дедім құлағына айқайлап. Қораға дейін жел соңымыздан болып, боран екі өгізді де мені де детектетіп қуып әкелген. Енді қайтарда боранға қарсы жүрдім. Мұндай зәрлі, суық болар ма? Тұла бойымды қалтыратып жіберді. Ышқынып ысқыра соққанда, көзді аштырмайтын ақ түтек тұншықтырып жіберер де болады. Қойны қонышымызды кеулеп, аттаған сайын кері теріп ұшырып кете жаздайды. Үрлей кездей ғып тығыздап тастаған қатты қарда бір сүрінсең қаңбақша домалата жөнелетін сияқты. Күн ашылса, мына қатты қарда әлі сырғанақтың түбін түсіретін болармыз деймін. 3 күннен бері далаға шықпай, әбден ішім пысқаны сонша бірден үйге барғым келмеді. Әжібек не істеп отыр екен, соға кетейінші деп соның үйіне бұрылғам. Күткенімдей-ақ үйінде бір топ бала уыда шу болып отыр екен. Қақ төрде аласа дөңгелек үстелдің басында, қолында пышақ, Әжібектің өзі отыр. Алдында ағаш ет табақта ет дейін десем ет емес, бірақ соған ұқсас жылбыр шақтанған бірдеңе буы бұрқырап тұр. Басқа балалар Бәтен, Санат, Қайрат және бір-екі бала әрқайсысы әр шетте Әжібектің аузына көздерін сатып мөлие қарапты да қалыпты. Үсті басым қар-қар боп мен кіріп келгенде Әжібек: «Міне, Қанатта осы құйқаның иісін біліп келді», дейді мәз болып. «Жарайды, сен деп отыр. Әуелі мен өзім тойып алайын, қалғанын сонан кейін бәріңе бөліп беріп ауыз тигізем. Бісміллә». Әжібек табақтағы құйқаның бір шетінен кесіп ап, аузына тастап жіберді де, алдымен біраз шайнап, дәмін алып көріп, қылғыта жұтып жіберді. «Дәмді екен», деді. Мұнан әрі ол көнетіктің қонышы құсап, жиырылып жатқан қалың құйқаны кәдімгі ет құсатып пышақпен шетінен кесіп, асай бастады. Балалар тамсанып қойып, оның жегеніне телміре қараймыз. Мына жеспен Әжібек бір табақ құйқадан бір жапырақта ауыз тигізбес деп отырмыз. «Жо, құйқаның жартысынан көбі желінгеннен кейін тояттайын», деді. Кекірініп, алдындағы сорпасынан ұрттап, ет табақты кейінде осырып қойды. Бізге бірден бөліп беруге көзі қимай біраз отырды. Онан соң есіне әлдене түскендей ойланып қалды да: «Қазір бәріңе де азыздан беріп ауыз тигізем», деді ескертіп. «Дәмінің қандай екенін көріңдер. Егер үйлеріңде ірі малдың жатқан тұрған жас терісі болса, осында әкеліңдер. Өстіп асып жейтін боламыз. Білдіңдер ме?» Әжібек кесіп берген бір жапырақ құйқаны жеп көріп, бәрімізде тансана түсіп, дәмді екенін мойындадық. Берсе тағы да жередік, бірақ Әжібек бере қоймады. Табақта қалған үлкен бір кесек құйқаны меңзеп: «Мынаны егер кімде-кім маған Мәриді шақырып келсе, соған берем», деді. «Мен шақырам», деді Қайрат. «Мен шақырам», деді Бәтен. «Ол келмейді мұнда», деді Санат. «Сендер келетін етіп шақырыңдар. Шешесі жібермейді ғой. Мектепке апай шақырып жатыр деп алдап алып шықпайсыңдар ма? Көк соққандар-ау. Әй, осы сендерде түйір ақыл болсашы. Сендерге ақыл үйретем деп, мына шашым жасыма жетпей ағаратын шығар. Далаға шақырып шыққанмен ол қызды мұнда әкелу қиын ғой». «Ие, ол өзін әртіспін деп тұштаңдап, анау-мынау айтқаныңа көнбейді». «Ал сендер көндіріңдер», деді Әжібек қатуланып. «Менің кім екенімді айтыңдар, менсінбей көрсін. Ал, екеуің барыңдар», деді Бәтен мен Қайратқа. «Ал сендер», деді Санат екеумізге, «отыра тұрыңдар». Менің таңғала бастағаным сол күні Әжібектің мінезінде де, сөзінде де бұрын біз байқамаған бір өзгешелік бар еді. Біз Санат екеуміз оның кей сөзін ұққан, түсінген сияқты болдық та, кей сөзіне түсіне алмадық. «Басқа балаларға қарағанда сен екеуіңнің естерің бар. Сондықтан ішіме сыймай толып бара жатқан бір сырымды ақтарып, біраз жеңілейіп алғым кеп отыр», деп бастады Әжібек сөзін. «Менің әңгімем ғашықтық жайында. Ғашық болу деген керемет екен. Қанат,
Санат, сен екеуің әлі баласыңдар ғой. Ғашықтық дегеннің не екенін білмейсіңдер. Ғашық болу деген керемет екен. Жүрегіңді ауыртатын азап екен. Мысалы, осыдан 4-5 күн бұрын боран соғардың алдында мен көшеде Мэриді көргем. Қыз деген тез өсет деген рас екен. Былтыр ғана басы биттеп жүретін боқ мұрын еді, бір қыстың ішінде бойы таралып, сұлу қыз боп қапты. Сендерге өтірік, маған шын, әлгі қызды көргенде жүрегім ауырып сала берді. Не болғанымды білмей, соңынан телміре қарап тұрып қалыппын. Содан бері жатсам тұрсам көз алдымнан Мэри кетпейді. Мені өзіне сиқырлап алған сияқты. Қыз жібекке төлеген осылай ғашық болған шығар. Өзімнен өзім өлгім келеді, тек Мэри де менімен бірге өлсе деймін. Сонда бізде қозы көрпеш баяндай бір молада өлсек-ау деп зар илегім келеді. Әуелде Әжібектің айтып отырғандары қызық сияқты көрініп еді, артынан ұғынықсыз бір мылжың сөздер болып кетті. Оның үстіне Мэриді мен өзімде жақсы көретінмін. Сондықтан Әжібектің оған өлерде ғашық болдым дегенін іштей ұнатпай да отырдым. Біраздан кейін үсті бастары әппақ қар болып, Қайрат пен Бәтен келген. Екеуінің айтқаны: Мэри әуелі бұлардың апай мектепке шақырып жатыр дегендеріне сеніп, үйінен кейініп шығыпты. Онан соң бұлар Әжібектің үйіне шақыратындарын айтқан кезде ашуланып, алдағандарың үшін мәсіндерге деп, екеуіне ек беріп, қарға оңқа-шоңқа етіпті де үйіне кетіп қапты. Қыздың пергеніне құлап жүрген сен екеуінен тік шықпайды, деді Әжібек ыза болып. Қаланың қыз емес пе, төбелестің әдісін біледі, деді Қайрат ақталып. Жә, езінемелер. Әжібек төсегіне барып шалқасынан құлай кетті. Өзегім өртеніп барады. Не істесем екен? Ағатайлар-ай, не істе дейсіңдер маған? Әлде біреуді пышақтап өлтірсем бе екен, Мұнан әрі Әжібектің өзінің де, сөзінің де мәні жоғын ұғып, Санат екеуміз үйлерімізге қайттық. Мынау тура Ырысбектің аузынан түскенде боп қапты ғой, деді былай шыққан соң Санат жаңағы Әжібектің қылықтары ішіне сыймай. Расында да. Боран сол ышқына ұлыған сарынынан тамбастан құтырына соғып тұр. Ертеңгісінге қарағанда есіре түскендей, бүкіл дүние жерде, көкте ақ түтек. Тірлік атаулының күні осы ақ түтекке қарап қалған сияқты. Енді еш уақыт толастамайтын сияқты. Біздің ауылды бір жола жұтып көміп тастамай, көңілі көншейтін түрі жоқ. Атам айтады, өзім ес білген 70 жылдың ішінде бұл өңірде биылғыдай қатты қыс болған емес деп. Деді боранға тұншыға сөйлеген Санат бір қырындай жүріп. Менің әжем де сөйдейді. Тек мұндай қыстың арты қайырлы болады, жазы жайлы, астық пен шөп мол болады дейді. Менің атам да сөйдейді, молшылық болады дейді. Бәрінен де жауды жеңсек екен, деді Санат боранға қасқая тұрып айқайлап. Соны айтсаңшы. Үйлеріміздің тұсына келгенде екеуміз екі айырылдық.